ақылым жетпей келеді. Біздің елде не қымбат? Азық-түлік нан қымбат. Жоқ-жітік жүр қиналып, бәйшікке жүр талтаңдап. Олан қайыр жерім бар, ойлайдау өзге елін ар. Жұрттың жайын сұрасаң, ұлтарақтай жерге зар. Бау кеспе ұры елде көп, басады олар белден кеп. Ел тағдырын тәлкек қылып, қара басын ойлайды тек. Көк қағаз ғана сөйлеген, байманап қана өрлеген. Үн қата қалса бір кедей, кекетет түк көрмеген. Жалчы қазақ көбейген, обыр, оппа өңейген. Сөзі жүріп тұрған соң, өрісі шексіз кеңейген. Жұрт үнімен санаспайды, өлдім десе қараспайды. Құпия портфел қалтада, бюджет бітті халас дейді. Кредит төлеп бар адам, өзім қор жүр қанаған. Кешіксе оның төлемі айырылған баспанадан. Қазақ жылап сықтаған, жемқоры елді тонаған. Алдына барса қазының паралар жеңіп қор болған. Келімсек елді басынған, халық жүр іштей ашынған. Кезіп жүр тау мен тасыңды, мойнына апарат асынған. Қытайлар алып ақшаға, көз салды бау бақшаға. Қазақ қызын жарнамалап, қысық көз басты талтанға. Біреуді біреу білмейді, кедейді байлар күндейді. Көкесі бар кей надандар, осқырынып мен дейді. Бай кедей болып бөлінген, жегіштер параға бөлінген. Еңбегін сатқан адал жан, жарымайды бізге не болған? Елімде бір сөз таралған, жегендер бөлек нәр алған. Адал болсаң сен егер, байларға қайда тең келген? Делдалсыз жұмыс жүрмеген, шарықтап баға өрлеген. Қолдан қолға өткен сат, аяушылықты білмеген. Түсіп жатқан жерім бар, өріс жоқ мал шөпке зар. Олигархтар ғана жекелеп, деп айтат саған арман бар. Жазда жұтап малымыз, нашарлап кетті қалымыз. Үйлестірер бір жан жоқ, өкіметке бар таңымыз. Етсіз қазақ тұрмайды, сол жағы елді қинайды. Мал еті барады аспандап, шеншекпен оны ұрмайды. Қолдан малды азайтқан, мал өрісін тарайтқан. Өсіріп жем-шөп бағасын байлар көзін алартқан. Мал етін шетке шығарған, сөрелер еттен тазартқан. Аз болып тұр сиыр еті деп, еріксіз сені ол тонаған. Жіберсе шенді тексер деп, қадайды мені де ескер деп. Қалтасы толған ол бейбақ қайтады, ел сөзі бекер деп. Жемқорлып жүрген жеріңде, қазады ол сенің көріңді. Аш-арық саны көбейсе, молайтат елде өлімді. Еліме әділ заң керек, әр адам жүрсін заңмен тек. Аласталып көк құмайлар, алғыстар елде болсын көп. Аласталып көк құмайлар, алғыстар елде болсын тек. Өлеңнің авторы Құнанбай Байженұлы. Оқыған Шекер Қатылбекқызы. Домбырада Қызырхан Бабақұмарұлы.